Ту, мама қашан болады екен ше? Шаршап кеттім бала болып. Барлығы тірліктерді жасап, ыдыс жуып. Мә, тез-тез мама болсам бар емес па? Барлығын жұмсап, сабақтарын оқытып, үйді ұрсып жинатып, ыдыс жуғызып, киім жинатқызып, пол жуғызып, барлық тірлікті істететін едім ше. Өзім рахаттанып отыратын едім. Әр жерге барып, қыдырып. Ту, тез-тез мама болсам ғой. Арай, Аяла, мен базарға барып келемін. Сендер зың қылып үйлердің бәрін мощный қылып тазалап, жинап отырыңдар. Ма? Бұлардікі рахат. Базарға барам дейді, ана жаққа барам дейді, мына жаққа барам дейді. Өмірім ана екеуміз жинап қоя береміз. Мама болсам бұлардың бәрін жұмсап, өзім базарға барып, қалаға барып рахаттанып жүретін едім. Туй, тез-тез мама болсам ғой. Мына екі этаж үйді айтса, жинауды ту қанша уақыт алады ғой. Туй, шаршап отқанда, одан бес шаршайтын болдым ғой. Босаншы, жинап тастайық та. Сен жартылай жинай берші. Мына екі этаж үйді қанша болып сағат? Келем дегенше қай уақыт? Сен жартылай жинай берші, мен өзім жинаймын сосын. Туй, ше. Мен біраз ұйықтап алайын, что-то шаршап. Ей, не болған маған? Әшім болып кеттім ба? Орамал емес. Міне. Түрім неғып әжім әжім. Мына жайында аяғы көрейінші бар. Міне. Е, сен іші таңдана бермеші. Миыңды аш. Давлением көтеріліп кетті. Уәлә, анау мен ба? Шынымен мама болып кеттім ба мен? Әжім, әжім. Уәлә. Е, ма, арман орындалды. Вай, бірақ. Ту, бетім бәрі әжім, әжім. Ужас, ужас. Уәлә. Әғзе! Айғас! Әйелдер, а? Сен неге доппен ойнайсың, а? Неге ойнайсың доппен? Неге сен қызсың ғой? Өлә, мама. Не? Аяла, сен мама болып кеттің ба не? Иә. Енді сенің маман мен. Не істесем де, не қылсам да өзім білемін. Сол үшін мен айтқанымды тыңдайсың, түсіндің ба? Тез тез үйді жинамайсың ба? Өлә, біздің үйде қандай мама екен? Тез тез жина. Мына үйді неғып жинамайсың сен? Қызсы, қыз үйді жинайды да, бала деген мына доппен ойнайды. Тез тез жина мынақтың бәрін. Жоқ. Мына неге жууға киімдерді жинамайсыңдар орнына? А? Не мынау? А? Не мынау? Не мынау? Не мынау? Не? Күніңе планшет, телефон. Тез тез телефонды әкел не? Телефонымды ендігіне вообще көрмейсің. Тез тез сабағыңды оқы. Өлә, мама. Не үшін ұрсақ болып кеткенсіз? Өзім білемін, сен маған нен? Тез тез телефонды әкел. Міне телефонды қойып қойдым уже. Сабағыңды әкел бар. Тез тез күнделігіңді әкел, күнделігін көрейін. Бұлар құтыртты күніге телефон көріп. Телефон, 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 телефон деп. Болды, бүгіннен бастап сабақ оқисыңдар. Қандай мама болып бара жатырмын мен? Ой, көрініп те кетсе. Не мынау? Әркімді көріп. Тез болса, ей қыз. Болса тез. Әкел бер күнделігіңді. Сабағыңды әкел. Не болып жатыр сабағың? Қандай баға алып жатсың? Әкел тез. Әкел. Жай қой. Неғып сен жұлқынасың, а? Сен неге жұлқынасың бүйтіп? Деп. Әкел бері. Тез де әкел. Әкел. Екілік баға алдың ба? Екілік? Менің қызым жақсы оқиды екен ғой, иә? Мен күнге ауысып жүрсем, ең толықтырып бастап жатыр екен. Молодец. Сабағыңды оқы да, планшетті ұмыт бүгіннен бастап, түсіндің ба? Сабақ оқы тез. Ужас, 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 қандай мама болып бара жатырмын. Теперь тез есеп қоямын. Карл, математика. Давай есеп қоямын. Қандай есеп қойсам болады? Жетідегі екі. Жетідегі екі, 14. Қанша рет дұрыс па еді? Так, жеті көбейтілген екі. А, дұрыс екен. Так, бес жердегі бесім. Бес жердегі бесім. Бол тез. Бес, бір, екі, үш, төрт. 25. Дұрыс. Тағы ең соңғы есеп. Бес жердегі тоғызым. Бес жердегі тоғызым. 54. Ой, 45. Дұрыс. Бір қателескен үшін. Так, не берді бүгін? А, тез айт, тез. Не берді? А, сұрап жатырмын сенен, мынау ма? 16-шы жаттығу. Мынау ма? Иә. Так, сөздерді мағынасын түсіндір. Олардың әрқайсысына екі түрлі мағынаны білдіретіндей сөйлемдер құра. Бас, өкпе, ат, жүз. Тез құра. Бол, бол тез. Уақыт беремін. Бар сен тез, тез. Бар да ана жақта барып ыдыс жу. Мен ауылдағы әйелдермен, келіншектермен өсек айтып алайын. Туй, вообще. Немене бәле, мен сондай ауылдағы келіншектермен өсек айтатын болып кеткен ба? Ужас, ужас, да, қойшы. Әйел болдық, қойшы. Туй, не істеймін, ішім пысып кетті ғой. Аналарды жұмсайын ба, жұмсамайын ба, райда. Туй, ішім пысты. Кімге тиісерін білмей жатырмын. Так, арай тез тез түсіндіріп болсын, көреді. Инстаграмда көрейікші. Туй, бүрше. Осы жұрттың әйелдері деген iPhone 17 Pro Max, Картьенің жүзігі. Өмір, қарашы, клубника в шоколаде. Мә, тырнақ істетіп жатыр біреулер. Мә, осы мен қашан алады екенмін? Міне, тырнағым да жоқ, ет жүзігім жоқ, Картьенің жүзігін әпер демесем. Туй, қарашы, кішкентай балдардың өзі iPhone 17 ұстап жатыр. Мама, мама, не ыдысты жуып қой. Бопты. Ана кірлерді менің көзіме күйік қылмай тез тез төбеге апарып жинап таста жердің орнына. Ту! Осы жұрттар бизнес ашып беріп жатыр. Сосын деген адамның есімінің атына букет беріп жатыр. Осы біз қашан алады екен? Ой, бірше, ана мама ұрысқақ мама екен. Ана әпше болған жақсы еді. Туй, әпше болған әдемі еді ғой. Не айтып не? А, мужымды жатсың. Ештеңе. Сіздан келді. Сосын бар да қол жуып таста. Туй, бірше, осындай мама жақсы. Той, ұйықтап алайын. Шаршап кеттім ғой, шаршап. Ал достар, мен сіздерге сәлем жатыр деп алақансыздар ма? Достар, менің мини-фильмдегі мама рөлім қандай болып шықты? Комментарийға жазайық. Мә, достар, мен қандай мама болдым? Айтып кетіңіздер комментарийға. Достар, пожалуйста, активный болайық та, біз содан мотивация алып, көп бомба, бомба, бомба видеолар шығаратын боламыз, достар. Лайк бас, комментарий жаз, тіркеліп кетейік. Всем пока!